Республика күні егемендігімізге жол ашқан күн. Сол күні қабылданған декларация тәуелсіз ел болуға негіз болған құжат. Елдің егемендігі сол елде өмір сүретін әр азаматтың еркіндігі дейді академик Төрегелді Шарманов. Мықтап бекітілген шекарамызбен дара бір республика болып қалыптасуымыз баға жетпес құндылығы екенін еске салды. Республиканы айту өте қажет, өйткені біз тәуелсізбіз, бірақ қай кеңістікте тәуелсізбіз, еркіндікпіз. Өзіміздің республика деп ататын мемлекетіміздің шекарасы. Сол үшін мен бүкіл тәуелсіз мемлекетте тұрып жатқан ұлтымның ұлдары, қыздары, ұлтымның азаматтарын барлық жүрегіммен құттықтаймын.